иә, мен осы сәтті қанша күттім. Расында менің бақытты болғаным қаласаң басқа қалаға кетейікші. Қойылым қазіргі таңдағы студент жастардың өмірін суреттейді. Әрбір студенттің жеке өмірінен сыр береді. Басты рөлде театрдың жас актері Мақсат Әбдіқадыр ойнады. Ол қойылымда өмірден түгілген жігітті сомдады. Ахмет есімді баланың образын сомдаймын. Бұл қазіргі таңда осындай көпшілік ортада қозғалып жүрген жақсы бір тема негізінде. Біз көптеген жастар агрессивный, өмірге деген көзқарастар олар мүлдем басқаша, сондықтан да сәл жастарға деген үгіт насихат беру үшін осы сәл өмірге деген көзқарасын өзгерту мақсатында қойылған тың дүние. Құдай қаласа халыққа ұнайды. Оқиға желісі мынадай. Анасынан ерте айырылған Ахмет есімді жігіттің өмір сүру образы басқалардан өзге болады. Ана жылын көрмеген жігіттің өмірге деген көзқарасы өзгеріп, өз әкесінен суынады. Үнемі өз ортасынан ерекшеленіп жүреді. Сондай көңілшек, әзіл көтере алмайтын ашушаң жігіті бұл өмірде өзіне орын таппай, өз-өзіне қол жұмсауға барады. Алайда есін тез жиып, жасап жатқан әрекеттерін саралап, жасап жатқан ісінің дұрыс емес екенін тез ұғынады. Қойылымға келген Күләй Жәмекова спектакльді мазмұны мен мағынасының өте зор екенін айтты. Қазіргі таңдағы жастардың өмірін жақсы суреттеді деді. Әр уақытта жастар жауапты болу керек. Сол жауаптылыққа баулы екен. Сондықтан мен өзі көріп отырған жастар өздерінің өмірінен кішкене болса да сүзгіден өткізіп, өздеріне тәрбие алды деп ойлаймын. Өте жақсы, әсіресе ана бір ұзақор қыз бар ғой, сол қыз өте керемет. Өзінің барлық несімен ойнап жүр. Жалпы жастардың талпынысы, өнер өздерінің өнер жолындағы сүйіспеншіліктері керемет. Айта өтейік, жаңа туындыны алдағы уақытта облыстың өзге де аймақтары тамашалай алатын болады. Ал шымкенттіктер премьераны 2 күн тамашалайды. Нұрлан Пайызов, Руслан Насиров, Нар Ньюс.